Елордада жыл соңына дейін 100 жаңа электроавтобус пайда болады. Қазір тесттік үлгілері сынақтан өткізіліп жатыр, және бұл қоғамдық көліктер өзімізде құрастырылады деген жоспар бар. Бүгінгі бағдарламамызда бұл көліктердің техникалық ерекшеліктері мен жалпы дәстүрлі модельдерден айырмашылығы туралы айтып береміз. Ассалаумағалейкум, эфирде Драйв, бізбен бірге болыңыздар. Электроавтобустарды сынақтан өткізіп, бас шаһардың климатына сәйкестігін тексеру секілді жұмыстар биыл ақпан айында суық ызғар аязда өткізілді. Автобус бір ай ішінде түрлі тесттерге салынды, батареялардың шыдамдылығы, климат бақылау мен жылыту жүйелерінің ауарайына бейімділігі сыналды. Полностью подтвердил запас хода, заявленный производителем. Электроавтобус өндірушілер кепілдік берген барлық жүйелердің жұмысқа жарамды екенін толық дәлелдеді. Батареялар белгіленген қашықтыққа шыдас берді. Жылдың жүйелерде қатаң сынақтардан өте білді. Автобусты сынақтан өткізудің арқасында кішігірім кем-кетіктердің бәрін жойып, жаңа модельді сапалы жасап шығару мүмкіндігі туды. Мәселен, жаңа модельдің толық қуат алғаннан кейінгі жолда жүру ұзақтығы артты. Электробас қуаты 374 кВт-сағат батареялармен қамтылды. И это соответствует пробегу порядка 350-400 километров. Электроавтобустың батареяларының қуатын ұлғайту арқасында енді бір қуаттаудан кейін көлік 350-400 шақырым жолды еңсере алады. Бұнда жетістікке аккумуляторлар маңымен салон үшін қосымша жылыту материалдарымен қаптау нәтижесінде қол жеткізілді. Автобуста жылыту радиаторлардың саны артты. Жүріс бөлігі гидравликалық жүйемен қамтылған. Бұл шара мүмкіндігі шектеулі азаматтардың ыңғайлығы үшін жасалған. Сондай-ақ тестілік үлгідегі көлікте кіріп шығатын екі есік болса, жаңартылған модельде үш бірдей есік жұмыс істейді. Автобус с тремя дверьми. Автобустың жүру қашықтығын ұлғайту үшін аккумуляторлар санын ұлғайту ісі мәжбүрлік болды. Бұрын батареялар көліктің тек астыңғы еден жағында орналастырылса, қазір олар автобустың үстіне де қойылған. Қоғамдық көлікте салон ішіндегі ыстық-суықты бақылайтын климаттық жүйе болғандықтан батареялардың қуаты тез шығындалады. Өндірушілер осы ретте қосымша аккумуляторлар орнату жөнінде шешім қабылдаған екен. Данный автобус у нас вообще как и в зимний период, так и именно эта модель. Электроавтобус 160 киловаттық станциядан қуат алады. Аккумуляторлар 2,5-3 сағат ішінде толық қуаттылады. Бір станцияда бір мезетте 2 автобус қуат алады. Бұл жағдайда сәйкесінше қуатта уақыты ұзағырақ болады. Десе де, бұл аса ауыр проблема емес. Себебі электроавтобустар тек күндізгі рейске шығарылады. Яғни көлікті түнгі уақытта асықпай қуаттауға болады. Ночью автобусы спокойно будут заряжены до рабочего состояния и утром выйдут на маршрут. Электроавтобуста соңғы заманауи технологиялар да баршылық. Мәселен, жаңа модельде жолдағы кедергілерді бақылайтын жүйе орнатылған. Мысалы, жүргізушінің назары жолдан басқа жаққа ауып кетсе, ал алдыңғы жағында кедергі тұрса, арнайы жүйе алдымен дыбыстық ескерту жасайды. Жүргізуші оны елемеген болса, көліктің рулі дірілдей бастайды. На данном автобусе установлена уже современная система, так сказать, предупреждения о авариях. Автобустың қауіпсіздік жүйелері жол-көлік апаттардың алдын алуға бейімделген. Мәселен, бұл жүйе жолдағы жаяу жүргіншілерді анықтай алады. Автобустың жылдамдықты асырмауын қадағалайды. Жолдағы белгілерді оқып, көліктің белгіленген жолсызығынан шығып кетпеуін бақылайды. И выхода с полосы движения, то есть при пересечении разметки.
2013 жылдан бері қытайлық компания ішкі және сыртқы нарықтарға барлығы 176 мың электроавтобус сатқан. Заманауи қоғамдық көліктер қазір Еуропа және таяу шығыс елдерінде де жоғары сұранысқа ие. Қытайда электромобильдер нарығы әлсіреді. Билік тарапынан қаржылық қолдаудың төмендеуі сатылым деңгейіне кері әсерін тигізді. Бұрында айтылғандай 25 маусымда Бейжің электромобиль сатып алушылар үшін де желіге қосылатын гибрид алғысы келетіндерге де берілетін жеңілдіктер мен субсидияларды 50%-ке қысқартты. Қытай билігі мұндай көлік құралдары қазір тым қымбат емес әрі тиімділігі жоғары деген шешімге келіп, отандық өндірушілердің субсидияға сенбей, бәсекелестікке ден қоюына кеңес берген. Сондай-ақ олар экомашиналар нарығы айтарлықтай қалыптасты және мемлекеттің қолдауынсыз дамитын болады деп болжағанда, бірақ іс жүзінде олай болмай шықты. Automotive News Euro басылымы қытайлық автоконцерндер тап болған қиындықтар жайлы хабарлады. Мемлекеттік Jack Motors өткен айда автокөлік сатылымы бірден 66%-ке құлдырғанын айтып есеп берді. Жекенің қолындағы Geely-дің де жағдайы мәз емес. Биыл концерн жаңа үш үлгісін алғашқы MPV, Volvo платформасындағы шағын паркетник XC40 және Geometry шағын седанын шығарғанына қарамастан, олардың біреуі де жақсы нәтиже көрсете алмады. Осымен үшінші ай қатарынан компанияның ішкі нарықтағы үлесі кеміп барады. Шілдеде сатылым 24%-ке, яғни 91 375 данаға төмендеген. Бұл жағдайға ақш пен арадағы сауда соғысы да әсерін тигізуде. Бугатти кроссоверы. Стефан Винкельман Бугатти кроссоверінің жобасы дайын деген ақпаратты растады. Топ-менеджердің айтуынша, болашақ көліктің сырт келбеті кейбір клиенттерге көрсетіліп, олардың тарапынан қолдау тауыпты. Оған қоса, Вольсбургтегі Volkswagen-ның директорлар кеңесінің бір-екі мүшесі де жобаның өндіріске жіберілуіне қарсы емес екен. Өкінішке қарай, қазіргі сәтте бұл жобаға концерн басшылығы қолдау көрсетпей отыр. Сол себепті де қаржы бөлінбеген. Винкельман электрлі көліктердің келешегіне қатысты пікір білдіргенде, аккумуляторларға көңілі толмайтынын жеткізді. Бугаттиге тиесілі болашақ жол толғамайтын көліктің техникалық жағы құпия. Авто және теміржол техникаларына қатысты өзге тың ақпарды Хабар 24 арнасының ресми сайтынан іздеп табаласыздар. Осымен тәмәм, сіздермен болған Жұрағат Баман.